Атлантис қонақ үйі бүкіл Араб шығанағының және тұтас қаланың ерекше көріністері бар Пальм Джумейрада салынған үлкен курорт. Қонақ үйдің қызмет көрсету аймағы 46 гектарды құрайды. Көріп отқандарыңыздай, бұл Атлантик қонақ үйі теңіз жағалауында орналасқан. Яғни 43 этажды ең биік қонақ үй және де ең қымбат. Қонақ үйдің әрбір номерінде жеке бассейн және жеке терраса және балконы бар. Сосын бұл қонақ үйде 17 ресторан орналасқан. Оның 8-і атақты шеф-повардың өзінің жеке рестораны екен. Көріп отырғандарыңыздай, бұл жасанды сарқырама. Жасанды сарқыраманың арасында отты арнайы жіберілген. Өйткені бұл адамдарға қуаныш сыйлайды. Бұл ресепшн, көріп тұрғандарыңыздай, өте үлкен көлемде ресепшн. Өйткені бұл келген клиентті өте ұзақ мерзімде ұстап қалмау үшін, келген клиентті сразу бөлмесіне, шаршап келген клиентті бөлмесіне жіберу үшін осылай өте үлкен етіп жасап қойған. Сосын бұл жердегі қызмет, келген клиент өзінің чемоданын кіреберісте қалдырады, оны қонақ үйдің қызметкерлері өз бөлмесіне шейін жеткізіп салады. Көріп отқандарыңыздай, мұнда бірнеше сауда орындары орналасқан және неше түрлі брендтегі киімдер қымбат бұйымдар сатылады. Бұл Сахара шөліне алғашқы жауынның белгісі деп аталады. Көріп отырғандарыңыздай, әрбір тамшы каплядан құралған үлкен ескерткіш. Бұл ескерткіштің материалы алюминийден және оны жалтыратып, осындай болат тәріздес етіп қойған. Бұл Атлантик қонақ үйі 43 этаждан тұрады. Бұл Атлантик қонақ үйінің егесі Шейх Зайд Аль Мактум. Бұл қонақ үй 2021 жылы салынған, яғни 2 жыл ғана болған. Ал бұның алғашқы салынғаны, ол жанында қатпарласып орналасқан, ол 2004 жылы салынған. Бұл қонақ үйдің бағасы, әрбір бөлмесінің бағасы 500 мыңның үстінде. Міне қараңыздаршы, әрбір детальді аса ұқыптылықпен және талғампаздықпен жасалған. Бұл ағылшындық Уэмбли стадионындағы 64 футбол алаңымен салыстыруға болады. Сонымен қатар Атлантис қонақ үйінде 1539 бөлме бар. Сонымен қатар Атлантис қонақ үйінде 1539 бөлме бар және делюкстен The Bridge Super Suite деп аталатын барлық бөлме кластарын қамтиды. Аумағы 924 шаршы метр құрайтын осы класс бөлменің құны тәулігіне 35 мың ақш долларын құрайды. Атлантис қонақ үйі ерекше назар аударуға лайықты қонақ үй. Бұл ғимарат қонақтардың қиялын жаулап алуға қабілетті. Өйткені дәл осы жерде ең батыл инженерлік идеялар мен керемет туындылар өмірге келді. Қонақ үйдің бірегей архитектурасы, қызықты су аттракциондары және жайлы қонақ үй нөмірлері сіздің демалысыңызды есте қаларлық етеді. Атлантис қонақ үйінің басқа қонақ үйлерден ерекшелігі. Атлантис қонақ үйінде қабырғадағы аквариум және де теңіз көріністерін ұсынады. Келушілерге жұмбақ асты әлемінің 60 мыңнан астам өкілдерін көре алады. Аквалангпен жүргізу, дельфин және теңіз жыртқыш акулаларын және сізге көптеген әсерлі толқулар береді. Әмірліктегі жағажай әуесқойлары мұнда жайлы және қауіпсіз демалыс үшін барлығын таба алады. Лаурен сулармен жуылған аппақ жағажай теңіз клубтары және көптеген музыкалық іс-шаралар сіздің демалысыңызға тамаша қосымша бола алады. Мұнда заманауи түнгі клубтар мен Қызықты дискотекалар күтеді.